Хабар арнасында жаңа жома «Өмір сабақтары» атты деректі драма көрерменге жол тартпақ. Жартылай кино жанрындағы туындыға өмірде орын алған түрлі оқиғалар арқау болмақ. Менің ковёрым. Бұл үйдегілер шайды да дұрыс жамайтын болған бенді. Отбасы мүшелері арасындағы түсініспеушілік, дос жаран, әріптестер арасындағы кикілжің, қоғамдағы өзге де өзекті мәселелер «Өмір сабақтары» деректі драмасының негізгі тақырыбына айналмақ. Адами қасиеттен гөрі материалдық құндылықтар жоғары бағаланатын бүгінгі замандағы кемшіліктер жаңа жобада синтезіне алынады. Әр бағдарламада, әр серияда белгілі бір оқиғаның өрбуі, оның кейіпкерлерінің өзін қалай көрсетуі, оқиғаның қалай қорытындыланып аяқталуы арқылы проблемаға деген біздің қоғамның көзқарасын өзгертуге атсалысатын бағдарлама. Мысалы, алғашқы сериясында ене мен келіннің арасындағы қарым-қатынас және отбасы мүшелерінің арасына от салып жатқан кейде мүліктік материалдық мәселелер туралы керемет бір серия жоспарланып жатыр. «Өмір сабақтары» деректі драмасының авторы әрі жүргізушісі белгілі әртіс Бауыржан Ибрагимов. Жаңа жобада киноға тән элементтерде қолданылып, басты рөлдерді танымал актерлер сомдайды. Визуалды эффектілердің, жаңа технологияның, телевизиядағы креативтің өзгерген заманында, беру формасының өзгерген заманында, осындай бір жағынан кино элементтерінің жанрын пайдаланып, бір жағынан документалды зерттеу элементтерін қосып, көрерменге барлық жастағы, барлық топтағы көрермендерге қызықты етіп осы дүниені әдейі жасадық. «Өмір сабақтары» деректі драмасы бүгіннен бастап көрерменге жол тартпақ. Көпшілік жаңа жобаны дүйсенбі мен бейсенбі аралығында сағат 15:45-те тамашалай алады. Алғашқы маусымға 40 серия жоспарланған. Гүлмайра Қуатбайқызы, Санжар Жартиев, Астана.